Тұңғыш президент күні 200 Петропавлды қоныс тойын тойлады. Облыс орталығында нұрлы жер бағдарламасы бойынша 2 бірдей көп қабатты тұрғыны пайдалануға берілді. Пәтер кілттерін салтанатты түрде облыс әкімі Құмар Ақсақалов табыс етті. Баспаналы болғандардың арасында соғыс ардагерлері, мүмкіндігі шектеулі жандар, ата-ана қамқорлығынсыз қалған балалар, оралмандар мен көп балалы отбасылар бар. Қалада 2018 жылы тағы да 15 көп қабатты тұрғын үй салынады деп жоспарланып отыр. Бұл 1660 пәтер. Біздің жанұямыз үшін өте ерекше күн. Бірінші топта мүгедек балам бар, жасы 37-де. Біз міне осы қалаға көшіп келгелі 12 жыл, сол пәтерден пәтерге тұрып. Бүгінгі күні біз осы 3 бөлмелі пәтер. Пәтер алып қуаныштымыз. Пәтеріміз жақсылыққа, қуанышқа болсын. Бала шағамыздың ортасында аман-есен отырайық.